Сәлеметсіздер ме, 8-нің оқушылары, каналға қош келдіңіздер. Каналға тіркелді ұмытпаңыздар. Бүгінгі видеода Қазақстан тарих пәні бойынша 3-ші 90-дағы 1-ші жиынтық бағалау тапсырмасын талдайтын боламын. Қазақстан тоталитарлық жүйенің нығаюы кезеңде бөлім бойынша жиынтық бағалау. Тақырыбы Қазақстандағы 1920-1930 жылдардағы индустрияландыру, Қазақстандағы ұжымдастыру. Оқу мақсаты Қазақстандағы индустриялаудың жетістіктері мен кемшіліктерін талдау. Демографиялық өзгерістердің себептері мен салдарын. Бағалау критерийі индустриялаудың жетістіктері мен кемшіліктерін көрсетін бастар. Демографиялық өзгерістердің себептері мен салдарын. Ойлау дағдыларын деңгейі қолдану. Орындалу уақыты 20 минут. Бірінші тапсырмаға тоқталайық. Бізде бірінші тапсырмада тест тапсырмаған. Сол тест тапсырмасына жауап беретін боласыздар. Мен сіздерге жауабын дайындап қойдым. Түркістан Сібір темір жолы құрылысында еңбек еткен адамдардың саны. А-сы 100 мың, О-сы 150 мың, С-сы 200 мың, Д-сы 220 мың. Яғни бізде дұрыс жауабы 100 мың. Яғни А нұсқасыдан. Жалпы Түркісіб темір жолы бұл 1926-31 жылдары салынған КСРО-дағы ең ірі құрылыстардың бірі болып саналады. Осы темір жол жоспардан тыс бұрын орындалып, яғни қолданысқа беріледі. Осы кезде халық үшін өте қуанышты жаңалық болды, себебі тасымалдың барлығын темір жол арқылы таситын болды. Екінші, Қазақстанда отар болып келеді және солай болып қалады деп айтқан қайраткер А-сы Жүргенов, С-сы Құржанов, С-сы Тоқазов, Д-сы Тұрар Рысқұлов. Әрине бізде С-сы Тоқазов айтқан болатын. Келесі үшінші. Филипп Исаевич Калашикин ұсынған ие жест, әскери коммунизм, кіші қазан, индустрияландыру. Бұл бізде кіші қазан саясаты. Және сұл қазан жеріне келіп, осы өзінің идеясын ұсынады кіші қазан деген. Төртінші, 1933 жылы наурызда Сталинге ашық хат жазды. Сәтбаев, Мүсірефов, Сәтуақасов, Байтұрсынов, Тұрар Рысқұлов. Яғни бізде дұрыс жауабы Тұрар Рысқұлов. Себебі қазақ елінде аштық орын алады, сол аштықты Сталинге, яғни ашық түрде жолдап, бұл аштықты тоқтатуды талап етеді. Келесі, бесінші, 1931-33 жылдардағы республиканың 6,2 миллион халқының аштықтан қырылғандары. А нұсқасы 2,12 миллионы, осы 2,15 миллионы, С 2,11 миллионы, Д 2,12 миллионы. Яғни бізде дұрыс жауабы С 2,11 миллионы. Келесі 6-шы сұрағымыз. Ұжымдастыру басылардан бұрын республикада 40,15 миллион мал болса, 1933 жылы небары, яғни А нұсқасы 40,15 миллион мал қырылды, О нұсқасы 5 миллион мал қырылған, С нұсқасы 40,15 миллион мал қалған еді, Д нұсқасы 4,15 мал қалған еді, яғни бізде дұрыс жауабы 4,15 миллион мал қалған. Бізде бірінші тапсырма бойынша осы, енді екінші тапсырмаға тоқталайық. Берген суреттер бойынша қандай оқиға қатысты екенін жазыңыз, және сұраққа жауап беріңіз. Сіздерге төрт сурет берген, осы төрт суретке қарап отырып, бұл қай кезеңнің оқиғалары орын алғандығы сіздер астынан жіктеп жататын боласыздар. Яғни бізде бірінші суретке қарайтын болсақ, бұл бізде 1932-33 жылдардағы ашаршылық, яғни бейнеленген. Яғни осы бұл қолдан жасалған аштық. Бұл аштықта 1,5 миллион қазақ қырылып, 200 мың астам қазақтар бас сауғалап кетуге мәжбүр болды. Яғни бас амандығы үшін, өздерінің жанын сақтап қалу үшін басқа көрші мемлекеттерге қоныс аударып кетті. Екінші суретке тоқталатын болсақ, бұл бізде бесеудің хаты. Ауыл шаруашылығын ұжымдастыру нәтижесінде ашаршылық болып жатқан жайлы қазақ зиялыларының Калашникинге жазған ашық хаты. Яғни ауылда болып жатқан
ұжым дастырды тоқтатуды осы біздің қазақ зиялыларымыз ашық түрде хат жазған болатын. Үшінші, ауыл шаруашылығын ұжымдастыру. Яғни бейнеленген нәтижесінде байлардың малы тәркіленіп, халық ашаршылықтан қырылды. Яғни ұжымдастыру етқанымыз ауылдағы малды жалпы бір орталыққа шоғындыру, орнастыру арқылы, яғни үкіметке тиісті болу керек деген осындай саясат бекіткен, яғни бұл үшін қазақ халқы үшін, яғни бұл өте ауыр кезең, және де қиын кезең болып орналды. Осы аштық салдарынан мал басы азайды, мал қырылды. Одан келе адам қырылғаннан кейін халықтың жағдайы өте төмен жағдайда орналды. Үшінші бізде Түрксіб темір жолы, бұл жағы 1927-1931 жылдары болған. Қазақстанда салынған алғашқы темір жол торабы. Бұл темір жол арқылы жалпы 1941 жылы пайдалымдық ұзындығы 2088,1 шақырымды құрады. Бұл Түрксіб темір жолы Жамбыл, Қаратау, Көксу, Текелі жаңа желілерінде салынды. Бекеттік жолдардың толық ұзындығы бұл 557 шақырымға тең болды. Соғыс жылдарында Қазақстанда майданның қуатты арсеналына айналды. Яғни темір жол бастығы біздер Шатов болып тағайындалды. Сонымен қатар Мұхамбет Шатынышбаев осы Түрксіб темір жолына өзінің біліктілігімен елеулі үлес қосқан тұлға болып саналды. Яғни жоспардан тыс уақытынан бұрын темір жол құрылысын аяқтап халыққа пайдалануға берілді. Ары қарай бізде берілген суреттердің оқиғалардың ортақ салдары қандай болды? Яғни сіздер екі ғана ортақ салдар жазатын болсаңыздар, республикада ашаршылық болды, халық қырылды, байлардың малы тәркіленді. Екіншіден қазақ халқы өз жерін бас сауғалап кетуге мәжбүр болды. Оқушылар, бүгінгі біздің жиынтық тапсырмамыз кәсіздерге қанша бағаламын? 11 ұпаймен бағалады. Егер де сіздерге пайдалы болса, осы видеоны сыныптастарыңызбен, достарыңызбен бөлісіңіздер. Келесі видеода екінші жиынтық тапсырмамыз. Каналға тіркеуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.